Сондай-ақ елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өмір жайлы түсірілген көшбасшы жол атты киноэпопеяның 4-ші бөлімі Көкшетау көрермендердің де көзайымына айналды. Тығырықтан жол тапқан атты фильмді қала тұрғындары қуана қабылдады. Жаңа туындыда елбасының Қарағанды металлургия комбинаты мен облыстық партия комитетінің хатшысы қызметін атқарған кездегі қиындыққа толы еңбек жолы баяндалады. Елбасының еңбекқорлығы, шыншылдығы мен өр мінезді көркем туындыда керемет көрініс тапқан. Көпшілік әсіресе Нұрсұлтан Назарбаевтың сол жылдары партия комитетінің хатшысы қызметінде жүрсе де, керек кезінде қара жұмысты да арланбай атқарғаны таң қалдырды. Фильмнен соң жұртшылық шағын фото көрмені тамашалады. Онда ұлт көшбасшысының Ақмола облысына жасаған жұмыс сапарларынан фото суреттері қойылған. Ел үшін, жұрт үшін өзінің басын тігіп, мынау жұмысын, карьерасын бәрін тігіп осы көтерген үшін, ел үшін. Міне сол жас кезіндегі алған сол бақыты, сол кездегі қайраты әлің көшен Құдайға шүкір сөнбей келе жатыр. Сол мына біздің бұрынғы совет үкіметі құлаған кезде біздің бағымызға қарай сондай екенің болып, ешқандай шусыз, айғайсыз елді алып шығып, міне жақсы мен ілгері мемлекеттердің қатарына қосып қалғанына өте біз қуаныштымыз. Қарағандыдағы осы металлургиялық комбинаттың қарапайым жұмысшысынан бүгінгідей елбасына дейінгі жолға көтерілуі ол әр адамның қолынан келе бермейтін нәрсе. Оған тек шыныққан және де тығырыққа тірелген жаңағы кезде жол таба білетін адам ғана осындай үлкен де биік белестен көріне алады. Сондықтан бұл біздің қазақстандық жастарға үлгі өнеге болады деп ойлаймын.